Итак, схватка Нурбека Болатбекова против Теймура Жапарова. Два ярких спортсмена за пределами ковра и клетки. Октагона в частности. Разделяют ковер. Сегодня на 15-м ивенте Arlan Grip Pro. Я и Киуде. Арлашик Бижиктиг. Унили Нигелетн Босах. Шоу Гурсит Алатн Джиктер. И Киуде Елю Житгиле. Самах Тунир Гурсит Еда. Арлашик Бижикти. Алла. Дәл осы белдесуге 65 келі салмақты келіскен екен. Теймур Жапаров үшін бұл дебют Arlan Grip Pro аясында ауы. Нұрбек Болатбеков бұған дейін бір белдесу өткізіп үлгерді. Arlan Grip Pro 13 турнирінде Ерасыл Шукатаевты қылқындыру әсімен ұтып кеткен болады. Өте жинақы және Болатбеков Теймурдың шабуылдарын күтуде. Қарымта шабуылдары ұйымдастыр. Күреспекші. Нурбек, конечно же, умеет удивлять, особенно в последней схватке против Ярослава Жукатаева он это продемонстрировал нам. Керемет. Саусағы көзге тиіп кеткен болу керек. Әдейі жасалған жоқ, әрине. Теймур Жапаров қорғанамын деп, қарсыласын бастан итерем деп абайсызда. Қарсыласын көзін. Да, не хотелось бы, чтобы эта схватка закончилась именно таким образом. Я және екі ұпай еншілеуге жақын қалды ғой бұл жерде. Нұрбек Болатбеков. Қазір сол позиция қайтып оралатын болады жігіттер. Және егер Теймур Жапаровты жерде ұстап қала алатын болса, Нұрбек Болатбеков 2-0 есебімен алға шығады деген сөз. Жоқ, Болатбековтың өзі тіпті қарсыласын жерде ұстап қалған ұмтылған жоқ, бірақ өз дегеніне жетті. Керемет. Спортсмен из Кыргызстана. Екі ұпайын еншіледі. Ал Теймурға сәл жинақырақ болу керек шығар. Бірнеше шабуыл ұйымдастырып көрді бұл белдесу барысында, бірақ қолынан келген жоқ. Керемет. Таза тейкдаун бұл жерде есеп. 2-2 және жабық гард позициясын көрдіңіздер. Әлде Болатбековтың гильотина жоқ, қазір мойынды қысып ұстатады ма? Жоқ, гильотина үшін ұстатқан жоқ. Және есеп теңесті. 2-2. Тағы да аяққа тік тұрды спортшылар. Және екеуіне партеріміз дәл осы аяқта тұрып күрескен ыңғайлы сияқты. Да, в любом случае, оба спортсмена по базе, наверное, все-таки бойцы смешанных единоборств. Да, тем не менее, там Теймур практикует джиу-джитсу в клубе Казахстан Топ Тим, но вот его оппонент, мне кажется, все-таки больше, наверное, ударник, да? Как он в борцовском понимании это слово. Стоечник, я бы даже так сказал. А их там шал плот пошел, ладно. Нұрбек Болатбек. Байқасың, аяқ қомтылмайды. Да, проходит в корпус. Барынша жоғары ұстауға тырысады. Қарсыласының мойнын қысып ұстап алған және қылқындыру әсерін жасауға мүмкіншілік болды, бірақ ондай ойдан бас тартып отыр әзірше. Арқасына шығара қоймас әрине қарсыласын. Керемет. Аяқтың ішкі жағынан іліп алып құлатпақшы болды, бірақ тағы да жақсы қорғанып шығалды. Теймур Жапаров. Счет все так же 2-2. Да, абсолютно не было партера, если не ошибаюсь, вообще. Мне тағы да. Кәдімгі атылады қарсыласына байқасаң.
Бұл жерде ережеге қайшы ештеңе жасаған жоқ Жапаров. Пальцем пытался ткнуть, по крайней мере, остановить тейкдаун. Вот настолько Нурбек Болатбеков яркий. Вы здесь не будете сеным жігіт. В какой-то момент даже, наверное, экстравагантный, да, и вызывающий. Жапаров қарсыласының аяқтарынан көзін алмайды, байқасаң. Өзінің барлық жоспарларын білдіртіп қойып отыр. Болатбек барлық айқа күрігі әдістерінен қорғанып шығалды, еш қиындықсыз тойтарыс бере алды. Оу! Снова за пределы ковра вышли. Мойынды қысып ұстап алды. Қазір дәл осы позиция қайтып оралу керек жігіттер. Нені меңзеп тұр Болатбек? Тістеп алды дей ма қолын? Кәдімгі кілемнің қожайыны Нұрбек Болатбек. Да, парень всего лишь второй раз выступает. Не, өздеген не жетті. Отлично. Қарсыласың аяғын ұстай алды. Таймур Жапаров. Есеп 4-2. Это нужный тейкдаун в нужное время, на самом деле. Иә. 40 секундтай уақыт бар. Қазір қарсыласын барынша жерде ұстап қалуға тырысатын болады. Қорғанам деп қазір кілемнің сыртына шығып кетті. Иә, Болатбек барынша аяқта тұрып қалуға тырысқанына қарамастан белдесу қай позицияда аяқталды. Кілемнің сыртында сол позиция қайтарып отыр. Ал Нұрбек Болатбектің соңғы секундтарға дейін қауіпті спортшы екенін ұмытпауымыз керек. Не пытается провести удушающий прием, я так понимаю. Нет. Жанталас соңына дейін көресі де байқасаң. Да, нужно Теймуру удержать своего оппонента в партере. Қазір енді Теймурдың басты мақсаты қарсыласын жерде ұстап қалу. Дәл осы екі ұпай айырмашылығын сақтап қалу. Жоқ, ұстап қала алмады бұл жерде. Это была бы драматичная развязка, если все-таки тейкдаун смог бы сделать. Одерживает Теймур Жапаров!